Ассаламу алейкум, қадірмен көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар студияда Алматыдан. 204. Бұл қазір елдегі COVID-19 жұқтырғандардың саны. Сағат 12:00-дегі коронавирус бойынша эпидемиологиялық жағдай. Бүгінде елімізде Нұр-Султанда 117 дерек, Алматы қаласында 58, Қарағанды, Атырау, Алматы облысында 4 жағдайдан. Жамбыл облысында 3, Ақмола облысында 5, Шымкент пен Шығыс Қазақстанда 2 жағдайдан. Ал Ақтөбе, Павлодар, Солтүстік Қазақстан, Маңғыстау, Қызылорда облыстарында қауіпті вирусты жұқтырғандар бір-бірден тіркеліп отыр. Денсаулық сақтау мамандарының айтуынша, бүгін ел індеттен елімізде 14-ті айығып шықты. Оның 12-сі Нұр-Султанда. Бүгін олар үйлеріне қайтарылады. Ал қалған екеуі Алматыда. Айта кетейік, қазір елде 6963 азамат карантинде. Оның 2164-і стационарлық, 4799-ы үйде жатыр. Алматы облысында коронавирус жұқтырған тағы 3 жағдай тіркелді. Мұны облыс әкімі баспасөз хатшысы хабарлап отыр. Коронавирус инфекциясын жұқтырған 2 жағдай облыстың 2 ауданында тіркелді. Біріншісі 1957 жылы туған әйел Іле аудандағы провизорлық госпитальда карантинде жатқан болатын. Ол коронавируспен ауырған адаммен байланыста болған. Әйел адамнан анализдер алынды. Талдау қорытындысы бойынша ол Қарасай аудандық инфекциялық ауруханасына ауыстырылды. Екінші жағдай Жамбыл ауданының тұрғыны 1997 жылы туған қыз бала. 20 наурызда оңтүстік Кореядан Ечоу Алматы OZ-577 рейсімен ұшып келген. Ол ал үшінші 1995 жылы туған Қарасай ауданының тұрғыны. Вирус анықталған азаматша жүктіліктің 21-22 аптасында. Сырқаттардың барлығы Қарасай аудандық инфекциялық ауруханасында ем алуда. Осыған байланысты облыс әкімі Амандық Баталов індет анықталған аудан әкімдеріне дезинфекциялау шараларын күшейтуді тапсырды. Айта кетейік, өңірде қауіпті вирусты жұқтырғандар саны 4-ке жетті. Шартарапқа шолу жасайық. Әлемді тәж-тәжалды бүгінгі күні 600 мыңнан аса адам жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, қауіпті кеселден 138349-ы сауығып қатарға қосылған. Індет 27483 адамның өмірін жалмаған. Жер жаһан бойынша күн сайын өсім 30-35 мыңнан асып тұр. Мәліметтер тіпті минут сайын өзгеріп жатыр. Қазіргі күні COVID-19 вирусы 200-ге жуық аймақта тіркелген. Негізгі ошағы аспан асты елі. АҚШ, Италия, Испания мен Германияда ауру өршіп тұр. АҚШ пен Италияда коронавирус жұқтырғандар саны Қытайдан асып түсті. Ал көрші Қырғызстанда 58 жағдай тіркелсе, Өзбекстанда дертті жұқтырғандар саны 104-ке жетті. Оксфорд университетінің мамандары коронавирусқа қарсы вакцинаны сынақтан өткізу үшін еріктілерді жинап жатыр. Вакцинаны жасаушылар коронавирус жұқтырған адамдардың шамамен 80%-ында аурудың жеңіл өтетінін анықтады. Алайда алты науқастың біреуінде инфекция күрделі ауруға айналуы мүмкін дейді. Екпе сынағына теміз алқабының 18-55 жас аралығындағы дені сау тұрғындары ғана қатыса алады. Вакцинаны тексеру 6 айға созылмақ. Коронавирустың кесірінен бүкіл әлем бойынша мәдени нысандар жаппай жабылған еді. Соған қарамастан өнер ордалары жұмысын тоқтатпақ емес. Енді оларды онлайн режимде көруге болады. Мәселен, әлемге әйгілі Эрмитаж музейі интернет арқылы күн сайын экскурсия мен лекциялар өткізе бастады. Оны 3 миллионнан аса адам көреді. Париждегі Луврде онлайн режимге көшкен. Соның арқасында кез келген азамат музейде виртуалды экскурсия жасап, әлемдік туындылармен таныса алады. Дәл осындай мүмкіндік Лондондағы ұлттық галереяда да бар. Өнер сүйер қауым Google арқылы галерея залдарын кең ауқымды форматта көре алады. АҚШ-та адамның қолы бетіне тисе дірілдейтін білезік жасалды. Осылайша құрылғы иесін коронавирус жұқтырудан қорғайды. Білезікте қол қозғалысын секундына 10 рет өлшейтін акселерометр орнатылған. Бұл электронды құрылғының көлбеу бұрышын анықтайтын датчик. Бүгінде бұл білезіктердің құны $50, яғни 22 мың теңге тұрады. Еске салайық, сарапшылар коронавирусты жұқтырмау үшін жиі қолды жуып, бетті ұстамауға кеңес берген еді. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы.
Облыс орталығында жүретін қоғамдық көліктерді дезинфекциялау жұмыстары жалғасуда. Бүгіннен бастап автобус парктерінде қызмет ететін жүргізушілерге медициналық маска тегін таратылады. Бұл Ақнар мен Жанель автобус парктері 70 автобус шығады. Қала ішіндегі жолаушылар тасымалмен айналысатын қоғамдық көліктер тұрағы дезинфекция жұмыстарына қажетті дәрілерді сатып алған. Мұнда күн сайын көліктер жұмыс режимі аяқталған соң тазаланып, залалсыздандырылады. Тазалық үшін олар хлор ерітіндісін пайдаланып жатыр. Бұдан бөлек салондар жұмыс кезінде әр 2 сағат сайын тазаланып отырады. Яғни көлік жүргізушілері тұтқалар, орындықтар, шынтақ тіреуіштер, терезелер мен есіктерді жуады. Жолаушылар ғана емес, қызметкерлердің де қауіпсіздігі басты назарда. Мекеме басшылығы күнде қызметкерлерге қолғап, бетперделер таратады. Төтенше жағдай жарияланғалы орталықтың да қалтасы қағылып, қиын кезеңді бастан өткеруде. Айтуларынша, қоғамдық көліктерге отыратын жолаушылар қазірде күрт азайған. Осыған байланысты тәулігіне 800 мың қаржы табады. Тұрақ енді 150 мыңды әзер шығарып отырмыз дейді. Күнделікті біз алып отырамыз, оның өзін біз өзіміз астап айтетеміз. Қазір аптекаларда ешқандай жерде жоқ. Тем более бағасы қазір мына бұрынғы бағаға қарағанда оның бағасы уже екі есе, даже үш есе деп айтуға болады. Ал соның бәрін біз өзіміз әкелеміз, енді жететіні күнделікті шамамызға қарай аламыз. Вирус басталғалы біздің маршрутта да қысқарту жоқ, сол бұрынғы қалпы жүріп жатыр әлі. Жағдайға қарамастан қаладағы автобус бағыттар кестесін қозғалыс аралығын қысқартпайды. Қазір Талдықорғанда жолаушы тасымалмен 7 мердігер ұйым 28 бағытта тасымалдаумен айналысады. Автобустарға соңғы аялдамаларда санитарлық тазалық шаралары жүргізіледі. Енді бұл жұмыстар қатаң бақылауға алынады. Ал қалалық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімі жүргізушілерді медициналық маскалармен енді өздері қамтамасыз етпек. Қазіргі таңда біз мердігер ұйыммен қазір келісімшартқа отырып жатырмыз. Келе қала аялдама, соңғы аялдамаларда күніне 2 рет жууға дезинфекция жұмыстарын жүргізуге. Қазір алдында кішкене сын болған, WhatsApp жүйесінде шопырлар тақпайды деп. Қазіргі таңда бәрі водителдер тағып отырады. Автобустарды залалсыздандыру шаралары елде төтенше жағдай тоқтағанға дейін жалғасатын болады. Қазіргі таңда қала ішінде 146 автобус қатынап, жолаушыларды тасымалдап жатыр. Бұрын олардың саны 190-ды құраған. Елдегі жағдайға байланысты қысқартуға ұшырап, 46 жүргізуші үйлеріне қайтарылған. Әмина Құдайберген, Ержан Дүйсен, Жетісу арнасы. Елді індет жайлаған уақытта адамдар көп жүретін аймаққа жүрмегеніңіз жөн. Дегенмен азық түлік алу үшін тұрғындар міндетті түрде базарға немесе дүкенге барады. Аптасына бір мәрте болатын жәрмеңкеден олар тіпті құр қалмауға тырысады. Ал ол коммуналдық базар санитарлық талаптарға сай ма? Тілші көріп біліп қайтты. Сенбі төтенше жағдайға қарамастан коммуналдық базарда халықтың қарасы көп. Тұтынушылар қажетісін алып жатыр. Бейғам, түсірілім тобын жәрменкедегі жұрттың қауіпсіздік сақтамаған салғырттығын жылтты. Өздеріңіз көрдіңіздер, мұндай санитарлық тәртіпті сақтамай тұрған сатушылардың бірнеше оғана. Көбі камераны көргеннен кейін ғана бетпердемен қолғабын іздей бастады. Етті, нанды, жемісті жалаңғолмен ұстап саудасын қыздырып тұр бәрі. Әрине, араларында мекеме әкімшілігінің талаптарын бұлжытпай орындап тұрғандар да бар. Все отлично, спасибо. Штраф за заемаемый. Мы тех, кто он шарп, а вот статус жверим. Бүгін мен жиырмасы жеті адамды жібермей қойды. Вообще жібермей қойды. Документі жоқ, анаусы жоқ, мынаусы жоқ. Жаңағы средства защиты жоқ, адамдар жібермей қойды. Оның сыртында жеті адамды бүгін мына походу шығарып тастадық. Енді оны басқа не істейміз енді? Оны қырамыз ба? Адам баласын деген сондай айтқанға біреу құлақ асса, біреу құлақ аспайды. Осы мына жағдайдың өзі бізді тәртіпке алып келу керек. Өзімізден бастап тәртіпке келтіруіміз керек. Сонан кейін төңірегіміздегі адамдардың бәрінен тәртіп талап етуіміз керек деп есептеймін. Жалпы базардағы сатушылар ғана емес, тұтынушылар да дәл осындай талаптарды орындаса, тазалық сақтаса, бұл да бір індеттің алдын алуға қосқан әрбір тұрғынның үлесі болар еді. Меруерт Қыдырбайқызы, Нұржан Мұханов, Жетісу телеарнасы.
Қазір дәрігерлердің міндеті екеселенген төс. Олар тәж вирусына қарсы сауысқаннан сақ жұмыс істеуде адам өмірі үшін күресіп жатыр. Олардың еңбегіне жетісу жастары алғыстарын білдіруде. Елімізде коронавирусқа байланысты төтенше жағдай жарияланғалы облыстағы дәрігерлер қызметінің жұмысы да күшейді. Олар күн түн демей, бірі санитарлық бекетте, енді бірі емханада жаппай міндеттерін атқаруда. Қазіргі таңда Талдықорған қаласы бойынша 4 санитарлық бекет, ал облыстағы 17 бекетте мамандар кіріп шыққан халықтың денсаулығын бақылап отыр. Елдегі ахуалдың жайы баршаға белгілі. Дәл осындай індет тараған уақытта аққалатты абзал жандардың еңбегі ерен. Ал бүгін еріктілер дәл осы жандарға алғыс айтуды жөн көрді. Мына бір әуе шара бүгін рахмет сіздерге медицина қызметкерлері деген жазумен көкке көтеріледі. Жалпы Алматы облысында 1500-ге жуық ерікті мен 23 волонтерлық үйім бар. Әлемдік пандемияға байланысты өңір жастары және еріктілер белсенді жұмыс жүргізуде. Бүгінге дейін олар 565 қайырымдылық науқанын өткізген. Бүгінгі еріктілер өз қолдарымен 9200 маска тігіп таратты. Сонымен қатар 500-ге жуық отбасын азық-түлікпен, жеке гигиеналық заттармен қамтамасыз етті. Бізде мейірімді жетісу еріктілерінің фонд кеңсесі аясында автоеріктілер жұмысы қолға алынған. Кезгеген қазіргі таңда үйден шығуға мүмкіндігі жоқ жандар бізге тапсырыс беріп, Каспийгол тарқылы қаражатын аударса, біздің автоеріктілер сол тапсырысты тегін үйге дейін жеткізіп береді, міндетті түрде әрине чекпен. Қала тұрғындары әлеуметтік желі мен телефон арқылы еріктілермен байланыс алады. Бұл үшін арнайы қауырт желі тәулік бойы сұраныстар мен тапсырыстарды қабылдайды. Бүгінге дейін оларға көмек сұрап, әлеуметтік желі арқылы 228, ал қауырт желі арқылы 252 адам хабарласқан. Меруерт Қыдырбайқызы, Әсет Дүйсенбек, жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, әзірбайтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен 17:00-де жүздесеміз.